2018 жылдың 1-ші қаңтарына дейін дәріханалар халықаралық деңгейге өтуі тиіс. Жаңа заңның қабылданғанына 3 жыл болса да, кәсіпкерлер арасындағы дау басылмай тұр. Өйткені дәріханалардың шағын аурухана жүйесімен жұмыс істеуі керек деген ереже шығынға батырып жатыр дейді бизнесмендер. Бүгін осы заңға қарсылық танытқан қарағандылық кәсіпкерлер денсаулық сақтау басқармасының өкілдерімен кездесіп, бір мәмілеге келуге тырысқан еді. Смысл в нем? Но у нас людей столько не ходит. Нет в этом необходимости, как бы вообще. Никакой. Причем. Дмитрий Кайкиннің қала бойынша 4 дәріханасы бар екен. Кәсібиесі жаңа форматқа көшуге түбегейлі қарсымын дейді. Сөзінше шағын емхана мен аурухана жүйесімен жұмыс істеп, дәрі алған әр адамның атын тіркеп отыру мүмкін емес. Это все, в принципе, раньше у нас было, но... Бұл жұмыстардың бәрін бұрын жасадық, бірақ дәл осыншама көп қағаздар болмаған еді. Енді осының бәрін қаңтардың біріне дейін аяқтауымыз керек. Содан кейін біз кеңсені жүргіземіз, оның бәрі уақыт ақша ғой. Дмитрий Кайкин сияқты шағын дәріханасы бар кәсіпкерлер Қарағандыда көп. Денсаулық сақтау басқармасымен кездесуге олардың тек жартысы ғана жиналды. Жаңа жүйенің қызметіне наразы азаматтар өз бизнестері үшін алаңдайтындарын жеткізді. Но мы не будем выполнять требования GPP, соответственно, мы закроемся еще и потому, что у нас просто мы разоримся. Через Дуршлаг вот отсеивают. То есть кто не может это себе позволить, да, этот бизнес, вот малый бизнес, его просто закроют скажут, вот все, мы вам приостанавливаем. Идите куда хотите. Маленькая аптека, которая вот возможность нанять 2 фармацевта, и сам этот предприниматель занимается много, функций на него свалено. И плюс еще этим, это вообще нереально. Атышулы жаңа заңға сай еліміздегі барлық дәріханалар шағын емхана мен аурухана ретінде жұмыс істеуі тиіс. Яғни әр дәріханада дәрігер-консультант, заманауи құрылғылар, оның ішінде адамның қысымын өлшейтін тонометрге дейін болу керек. Бірақ жиынға келген кәсіпкерлер мемлекеттің осылайша ақ халаттылар мен аурухана тапшылығы мәселесін шешуді көздеп отырғанына сенімдіміз дейді. Десек те GPP стандартына көше бастағандар да бар екен. Жаңа ережемен жұмыс істемей жатып, қиыншылығын көре бастаған кәсіпкерлер шығынға батып та үлгеріпті. Мы подписали договор с компанией, они приехали к нам, сделали аудит, 400 тысяч тенге они с нас взяли. По сути, в общем-то, информацию они предоставили нам не очень хорошо. Никакой. То есть все СОПы, которые они нам дали, это общие скачанные с интернета СОПы. И мы полностью дорабатываем сами. Для того, чтобы доработать эти СОПы, мы всем коллективом, по сути, сидим с утра до ночи и полностью все это дело сочиняем для себя. Ал денсаулық сақтау басқармасының өкілдері жаңа жүйе дәрілердің сапасы мен халықтың қауіпсіздігіне оң әсерін тигізеді дейді. Стандарты разрабатываются какие-то приказы. Жаңа жүйе міндеттемейді. Егер дәріхананың шаршы метрлері шағын болса, онда ештең етпейді. Бұл заң өте тиімді халыққа да, кәсіпкерлердің өзіне де. Айткенмен халықаралық стандартқа 2018 жылға дейін көшіп үлгермеген кәсіпкерлер тек айыппұл төлеп қана қоймай, дәрі-дәрмек сату құқығынан да айырылмақ. Айта кетейік, бұл заң осыдан 3 жыл бұрын қабылданған болатын. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.